Енді мен аңлауымша өзіңіздің қоя келгеніңізді біліп келгенсіздер. Біріншіден, бұл тұтар жүрі түгіл, бұл башқа конкурс түгіл, бұл біздің бұл фестивалінің мақсаты екінші, бұл шоу түгіл, мұнда секірмейлер, мұнда бұл енді өзіне көрі бір тыйнақлық белгісі дейтпей отырға болады. Ең бірінші біздің тәләп татарша киіну мәдениеттері. Енді міне 15 жыл ілік, 20 жыл ілік шешілдірген әлі киіндіріп бітіріп болмай әлі халқымызды. Қыздарым да, жігіттерім де, аллаға шүкір, бізге ұқсамайлар, барды мәдениет киінелер. Екіншісі, халқымыздың ұмытылған, жоғалған жырларын іздеп табып, халыққа жеткіру. Міне шушындай талаптар еді біздің. Әлі татарша жырлау, ол татар мұңы деген сөз түгіл. Қазір неше тілесе солай жырлайды кіші, өзі де жазып жырлайды, қазір кіші жыр сұрап тұрмай, өзі жазып да өзі жырлайды. Аптырап тұрмай қазір біздің халық. Сол уақытта татар мұңы жоғала, біздің бірден бір, деп айта алмаймын енді, біздің бір мақтаны алырлық, тартып ала алмастық бір әйберіміз бар, ол біздің мұң. Тілдер сиясына келгенде сыналағанда бек көп сұраулар берділер, енді нешлей біз нәрсе болды, нешлей біз татар тілі білем, нешлей біз деп. Мен әр уақытта шайырып қана айта тұрған едім, гүл шайырып мен бүгін де қабатылаймын. Удмурт, мары, шуаш халқы есен болса, татар тілі ешек деп айтамын, чүнки олар бізде матуррақ сөйлеседі. Аллаға шүкірттарында бір мадыр көрініш. Енді біне бүгін әрекет тұрнап кеттігіз. Аллаға шүкір, қазір біздің қайсы бір егет қыздарымыздан шестырап сөйлешуші атайлар да бар екен. Мен бірі біздің тіл мәңгі бітмей шәкілер болса. Бүгінгі төзімділігіңіз үшін, бүгінгі алқыстарымыз үшін көңілден зор рахмет. Келесі жылға енді біз бұл екінші рет форматта өткеруге деп тұрамыз, чүнки бірінші номинация ол тамашашы үшін де, ішлеушілер үшін де, операторлар үшін де бик ауыр. Мында бір жолы 35 микрофон ішлейді. Оған көрі қайсы бір сізге ұқсамаған орындар болса, біз ауданы ғафу етеміз, бүтінісін де қарап бітіріп болмайды. Келесі жылға шырашулар насип болсын барымызға да, биылғысы тәмам. Шонсы қуанышты бұл фестивальда биылғысында мақтанып та етмеймін, өкіріп те етмеймін. Регионлар, регионда шет жүрген татарлар биыл күштірек. Демек, біздің тіліміз әлі ғайыптың өзі бізден, Қазаннан, Татарстаннан іздеуге керек екен.